Төрттілікке сәйкестендіру нөмірін беру мал ұрлығын азайтады. Бүгінгі таңда өңірдегі ірілі ұсақты мал басы толығымен осы электронды жүйеге көшкен. Бұл туралы аймақтың ветеринария басқармасының басшысы Қайыржан Байжанов журналистермен болған кездесуде хабарлады. Мал басына сәйкестендіру нөмірін беру ентаңба және шип құрылғысы арқылы жүзеге асады. Бұл өз кезегінде төрттіліктің бірыңғай мәліметтер базасын құра отырып жануардың жасы, жеке нөмірі мен түр-түсін анық көрсетеді. Ең ұсақ малдың оң жақ құлағына салынса, жылқы мал үшін шиптер мойын бұлшық етіне енгізіледі. Бұл өз кезегінде мал ұрлығының алдын алуға, әрі түрлі жұқпалы ауруды дер кезінде анықтауға мүмкіндік бермек. Биркасы болса, енді оның бүкіл обработкасын көруге болады. Қан алуын қандай нәтижесі болды, өйткені осы мал сау ма, ауру ма, бүкіл малдың өмірін қадалауға болады. Қазіргі уақытта төл басына сәйкестендіру нөмірін алудың жаңа ережесі бекітілген. Аталған талапқа сай қозы, лақ, бұзау және боталар бір апта ішінде деректер базасына енгізілсе, құлын 4 ай, шошқа торайлары 3 айлық кезінде есепке алынуы керек. Әйтпеген жағдайда мал иесіне Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес 5-10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Сырғасы болмаса, идентификационный чип болмаса, ол малға обработка істелінбейді. Өйткені қан алсақ, сосын бір ауруға оң нәтиже шықса, сол малды таба алмаймыз ғой. Сол үшін әрбір мал өзінің меткасын идентификация жасалады соған. Бүгінде аймақ бойынша 400800 бас ірі қара, 518000 ұсақ және 153000 жылқы, сондай-ақ 67000 шошқа бар. Қазірде өңірдегі жылқылардың 70% электронды шип базасы арқылы бақылауға алынған. Өзгеріс қонар Анатолий Класин, Ертіс ақпарат.